Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы, Жас Отан жастар қанатының екінші съезі еліміздегі жастар саясатының жаңа парағын ашқан болатын. Рұқсат етсеңіздер, осы жаңа басымдықтарға тоқталып өтейін. Атап өтетін болсақ, ең біріншіден елбасы жастарды толғандырып, көкейтесті болып жүрген бірден бір мәселе толықтырулар мен өзгертулерді ескере отырып, мемлекеттік жастар саясатының заңын қабылдау жөнінде тапсырма берген болатын. Аталмыш заңнан жастардың күтері көп. Себеп осы заңда жастардың алдында тұрған маңызды да міндетті уақыт күттірмес сұрақтарға жауап табылмақ. Екіншіден, съезде елбасының 2020 жылға дейінгі мемлекеттік жастар саясатының тұжырымдамасында Жас Отан стратегиясының негізгі бағыттары ескерілсін деген тапсырмасы берілген болатын. Осы тұста жастар қанатының облыстық, қалалық және аудандық филиалдарының белсенділері түрлі аудиторияларда кеңінен талқылау жұмыстарын жүргізе отырып, тұжырымдамаға әрбір жастың өз ойын қосуға септігін тигізеді. Стратегия жастардың жаңа идеяларды ұсынушы, қозғаушы күш ретінде мемлекет пен қоғам дамуына өз үлестерін қосуға шақыратын құжат. Демек, жәрдемді сырттан күтпей, өз тағдырына өзі жауапты жас ұрпақты қалыптастыру басты мақсат болып табылады. Стратегия жаңғырту міндеттерін шешу жолында жас қазақстандықтарды жұмылдыруға бағытталған. Белсенді жастар мен ірі жастар ұйымдарының басын бір арнаға тоғыстырып, қоғамды елең еткізер жаңа тың азаматтық бастамаларды жүйелі тұрғыда ұйымдастыру Жас Отанның алдында тұрған басты міндеттердің бірі болып есептеледі. Сонымен қатар елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Жас Отан жастар қанатының екінші съезіндегі Жас Отанның жұмысын күшейту тапсырмасына сәйкес біз ең біріншіден аудандық бөлімшелеріміздің жаңа деңгейге шығуын қамтамасыз ететін боламыз. Бұл өз кезегінде ауыл жастары мен нақтылы жұмыс жүргізудің тәсілі жаңа құралы болмақ. Бұған қоса Жас Отанның ірі өндіріс орындарында жастар комитеттерінің құру жұмысына атсалысатын болады. Ал жас кәсіпкерлермен оңтайлы жұмыс құру бағытында Жас Отанның стратегиясына сай жаңа жобаларды жүзеге асыратын боламыз. Жастарды еңбекпен қамту мәселесі өзекті екендігін ескере отырып, біз жаңа құрылатын осы бағыттағы веб-порталдың құрылымдық жұмысына және жастардың арасында оның расында да заманауи болып сұранысқа ие болу бағытында жұмыс жүргізетін боламыз. Сонымен қатар, Жас Отан студент құрылыс жасақтарымен бірге еліміздегі үлкен деңгейдегі құрылыс алаңдарында, мәселен, салынып жатқан халықаралық транзиттік дәліз құрылыстарына жастарды көптеп тартып, еңбекке баулудың жаңа механизмдерін қарастыратын боламыз. Алдағы уақытта елбасының съезде берген тапсырмаларын орындау барысында бүгінгі күнге дейінгі жобаларды әрі қарай толыққанды жүзеге асыра отырып жаңа жобаларға жол ашатын боламыз. Аталмыш жобаларды біз Білім және ғылым министрлігі жастар ісі жөніндегі комитетпен бірлесе отырып жүзеге асыратын боламыз. Және де алдымызға қойып отырған басты мәселелердің бірі жоғарыда айтып өткендей, біз Жас Отан жастар қанаты осы толықтырулар мен өзгертулер мен қабылданатын жастар саясатын мемлекеттік заңына толыққанды атсалысамыз. Өйткені бұл ең өзекті мәселе жастар үшін, жастардың алдында тұрған ең басты мәселе болып табылады.